Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз видеомызда тура рук немесе орыс тілінде ладья деген сұрақты шешеміз. Көрсетілген координаталары жол нөмірі және баған нөмірі шаршыдағы тура, яғни бір жердегі тура шахмат доскасындағы басқа көрсетілген шаршыдағы бөлікті түсіретінін анықтау қажет. Яғни басқа бір бөлікке бара ала ма, соны білу қажет, қателеспесем. Ол жерде ат тұруы мүмкін, немесе пешка, немесе басқа бір нәрсе тұруы мүмкін. Бұл шахматқа байланысты сұрақ. Деректерді енгізу. 4 сан енгізіледі, тураның координаталары 2 сан және басқа шаршының координаталары 2 сан. Яғни сан түрінде енгізіледі екен. Шахматты білу қажет бұл сұрақты шешу үшін. Мен сіздерге осындай бір нәрсе дайындап қойдым. Бұл жерде тураның жүрістері берілген. Тураның жүрістері, шахматтағы жүрістері берілген. Білетін ойыншылар немесе білетін программисттер тураның тік немесе вертикалдық жүруде тіп-тігіне жүретінін біледі. Яғни сіздің тураңыз дәл ортада болған кезінде жоғары, төмен, сол жаққа немесе оң жаққа толық, егер жол ашық болса, толық түрде бара алады. Яғни диагоналдық түрде мысалы кете алмайды тура. Бұны түсінген шығарсыз деп ойлаймын. Бізде деген бірақ деген бұл шахматный доскадағы сияқты А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H түрінде әріппен берілмейді, санмен беріледі. Яғни екеуі де екі жақта санмен беріледі бізге. Шығару. Егер тура бір қозғалыста түсіре алса, иә сөзін басып шығару керек, ал басқа жағдайда жоқ. Яғни жоқ сөзін басып шығару керек. Тесттерді қараймыз. Мысалы 1-1 және 2-2 бұл жерде жоқ деп шыққан. Ал 1-1, 8-1 болған кезде бұл жерде де иә деп шыққан. Иә. Сұрақты түсінген шығарсыз деп ойлаймын. Бұл үшін шынымен де аз ғана деген шахмат ойнап көрген болсаңыз, сізге шешу өте ыңғайлы болады. Енді бұл жерде сұрақты шешу үшін менің ойымша аз ғана Excel'ді қолданайық. Excel'дің ең төменінен шахматный доскамызға бір қарап алайық. Иә, осы жері 1А, яғни 1-1 деп белгілесек болады. Ал оң жаққа жылысқан сайын 1-2, 1-3, 1-4 болып кетсін. Жоғары жаққа жылысқан сайын 2-1, 2-3, 2-4 болып кетсін. Осылай біз бір шахматный доска құрастырайық. Бұл жерде не еді? 1 және 1 еді. Бұны кішкене кішірейтейік. 5 болмасын, 36 болсын. Иә, 1-1. Жоғары қарай кеткенімізде 2-1 болады. Онан кейін 1-1, 2-1. Бұл жерде 3-1, 4-1, 5-1, 6-1 және 7-1. Бұл жерде 8-1. Ең соңғы 8. Ал оң жаққа кеткен кезімізде 1-2, 5-тер, 1-2, 1-3, 1-4, 1-4, 1-5, 1-6, 1-7, 1-8. 1-8-де бітеді. Иә. Иә, біздің шахматный доскамыз осылай түрде болды, яғни бітті. Барлық деген біз деген шаршыларды немесе былайша айтқанда ұяшықтарды белгілеп шықтық. Енді бізге 2 сан беріледі. Ол 2 сан қай жаққа кетуі мүмкін? Бұл досканы соны деген білу үшін, өзімізге ыңғайлы ету үшін мен сыздым. Енді бізге бірінші тестте 1-1 берілген, яғни бұл тураның тұрған жері болады. Біздің турамыз қайда тұр? 1-1-де тұр. Иә, осы жерде тұр. Бұл тура қай жақтарға кете алады? Жоғарыға кете алады. Яғни 2-1, 3-1, 4-1, 5-1 деп кете алады. Немесе 1-2, 1-3, 1-4, 1-5 түрінде кете алады. Яғни 2-2 нүктесіне бара алмайды бір ходта. Енді мына жерде бір нәрсені байқаған болсаңыз, тураны деген зерттеген кезімізде, мысалы мына жерде дәл D5-те берілген, яғни 5-4-те берілген. Бұл жерде бір нәрсені байқаған болсаңыз, осыны осылай деп белгілейік. Байқаған болсаңыз да, тура 5 4-те тұрған кезінде бұның баратын жерлері немесе баратын шаршылары немесе 5-пен бастау керек, немесе 4-пен аяқтау керек. Яғни екеуінен біреуіне сәйкес келу керек. Мысалы, басқа бір ұяшықты зерттейік. Мысалы, қай бір ұяшықты? 3-3-ті зерттейік. 3-3-ті зерттеген кезімізде 3-3-тегі тура осы тік жолдағы басқа бір жерге, басқа бір шаршыға немесе мына горизонталды жолдағы басқа бір шаршыға бара алады. Бұл жерде де байқаған болсаңыз, мысалы, тіктікке жүрген кезінде екінші саны деген бұл жерде екінші санына тең болу керек. Дәл солай бірінші саны мына жақтағы бірінші санына тең болу керек. Осы шартқа қарай біз деген сұрағымызды енді шешуге бастаймыз. Ең біріншісі біз деген екі санды арт-артқа, яғни тураның орнын арт-артқа қабылдаймыз. Бұл үшін біз А және, кешіресіз, А және Б деген екі санды қабылдайық. Бұл екі санды бірге қабылдау үшін біз map қолданамыз. Map int input, одан кейін split, бұларды айыру үшін. Мына жерде кішкене қате кетіп қалды. Split, иә, бір жақшаны айырамыз. Ал екінші санды қабылдау үшін болса, біз дәл осылай осы кодты да көшірсек болады. Бұл жерде бірақ x және y деп белгілейміз. Енді біздің шартымыз не болу керек? Негізі бұл сұрақ өте оңай, қазір байқадым. Егер, яғни if a x-ке тең болса, немесе b x-ке тең болса, немесені жазу үшін біз деген орды қолданамыз. B x-ке емес, y-ке тең болса, онда бізге не деп беру керек? Иә деп беру керек. Print осы нүкте ішінде иә деп беру керек. Ияны мына жерден көшірейік. Сақтаймыз. Екіншісі, егер бұл ұяшықтарға тең болмаған жағдайда, онда біз не деп белгілейміз? Print қос нүкте ішінде жоқ деген сөзді аламыз. Иә, менің ойымша, бұл сұрағымыздың шешімі осылай болады. Бұны сақтаймыз және енді тест етіп көруіміз керек. Сақтап жүргізейік. Бізге 1 және 1 берілді. Ондан кейін 2 және 2-ге кеткен кезінде бізге жоқ деп шығу керек бірінші тест бойынша. Иә, көргеніңіздей жоқ деп шықты. Енді екінші тестпен тексереміз. Тағы бір рет кодты жасатайық. 1 және 1-де басқан кезімізде, ондан кейін 8 және 1-ді басқан кезімізде бізге иә деп шығару керек. Иә, бізге иә деп жауап шықты. Сіз өзіңізде деген тексеріп көрсеңіздер болады. Біздің тақтамыз жалпы осылай. Бұл сұрақ сізге түсінікті болған шығар, және бұның есебі де сізге өте түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Себебі бұнда тек қана if else қолдандық, яғни шартта қолдандық, басқа деген қиын бір тізім немесе бір цикл жоқ. Ертең мен сізге піл жүрістерini, яғни пілдің деген шешімini көрсетемін. Өзіңіз де бүгін кішкене дайындалсаңыздар болады. Егер деген бұны шешсеңіз, әрине маған жазып жіберіңіз комментарияда. Мысалы, мына жерде бір піл тұрған кезінде бұның осы жақтарға баратынын және қай жерге баратынын, бармайтынын білуіңіз керек. Бізге тағы деген 2 2-ден 4 сан беріледі. Бірінші санда пілдің орны, екінші санда болса бір орын беріледі. Ол орынға бара ма, бармай ма, оны білуіңіз керек болады. Бүгінгі видеомыз осылай. Сізге ұнаған шығар деп ойлаймын. Келесі видеоларда көріскенше қош сау болыңыздар.